Амансыздар ма, қымбатты оқырмандарым? Біраз уақыттан бері өзімнің бір күшті демалыс жариялап, отбасыммен демалыста болған едім. 1 августтан бастап жұмысымды бастаймын деген едім. Бүгін міне августқа жарты сағат уақыт қалды. Сонымен шыдай алмадым. Осы бүкіл жұмыстарымды бітіріп, қонақтарымды атқарып, өзімнің ары-бері қыдырыстарымды тоқтатып, сонымен міне өзімнің оқырмандарым көптеген күтіп қалып жатыр. Шықпай кеттіңіз, тікелей эфирге шықпай кеттіңіз деп жатыр. Сондықтан бүгін міне өзімде асыға, сағына, қуана сіздерге жаңа сезон, жаңа идея, жаңа өмір, жаңа күшпен жақсылап тұрып демалып алып шығып отырмын. Шынымды айтсам, 2015 жылдан бері демалмаған екен. Онлайн семинарлар, офлайн семинарлар, бір жаздың өзінде шетел асып, ғажап лайф, сұлу болсын ғұмырың, құтты ілім, тағы басқа көп деген семинарлармен халықты, ауыл-ауылды, рахмет Мира, аралап жүріп, міне 2015-тен бері әлі бір ретте осылай демалмаған екен. 24 сағат күні бойы сіздердің комментарияларыңызды оқып, халықпен бірге прямой эфирде көп еңбек еткен екем, өзіме осы жылы жақсы жыл болып маған есептеледі. Камиля қызым, тұла бойымыз, тұңғышымыз шетелдің дипломын алып қуантып жатыр. Одан Францияның Париж астанасына оқуға түсіп жатыр. Рахмет. Елданамыз Америкаға мініп кетіп, осы визасын алды, кетіп жатыр. Енді көп өмірімізде жақсы жаңалықтар болып жатыр. Сондықтан осы екі айдың ішін балаларыма беріп, балаларыма бір көмек болсын деп инстаграмшымен жұмыс деген енді көп күш қуатталады. Сондықтан қайтадан осы жұмысымды бастайын, негізі 1 августтан бастайын деп жүргем. Тамыз ол менің өзімнің айым, 7 тамыз күні туған күнім. Сондықтан тамыз айына дейін души демалып алайын, содан кейін жақсылап тұрып сіздерге күнделікті өзімнің эфирлеріммен, өзімнің бір ауыз сөзім болса да сіздерге көмегіммен, жаным, менің жүректеріңізден айналдым шығайын деп өзіме алдында сондай не қойған едім. Енді міне бәріңіз халқым жиналғанша бүгін мен сіздерге тегін өзімнің бір вебинарымды, әңгімемді айтқым келіп отыр. Бұл эфирді айту каналында сақтаймын. YouTube-қа сақтауға болмай тұр. Елдана қашан Америкаға кетеді дейді. Августе кетеді, осы айдың аяғына қарай кетеді. Камиля да қазір Венгрияда оқуын аяқтап, реттеліп, Францияға көшіп бара жатыр. Сіздерге де осындай керемет, балалардың қуанышы жұғысты болсын. Мен енді эфирлерге шыққан кезде вакцина алдым, балам емізіп жатырмын дейді. Мен де вакцинаны алдым. Осы Астанадағы шипагер Мирамгүл деген құрбымның шипагер деген клиникасына барып, біріншісін де, екіншісін де алып, паспортымызды алып, Қазақстанда туғансыз ба дейді. Әрине, Алматы облысы Нарынқол ауданында туылдым. Күнделікті аффирмация айтыңыздаршы дейді. Ал енді бүгін комментарийді өшіріп қояйын. Мен сіздерге шыққан себебім осы ара тұра, енді аптасына бір күнде демесем де бір рет болса да тегін сабақтарымды беріп отырам. Себебі мені 2015-тен бері оқып, сабақтарыма қатысып жүрген оқырмандарымның алдында жауапкершілігім өте зор екен. Себебі бір ауыз сөзіммен жаңағындай тұңғиықтан алып шыққан талай хаттар келіп жатыр. Сіз мені депрессиядан алып шықтыңыз. Жаңағы жақыным қайтыс болған кезде жаңағы өліп кетем ба деген үміт нем болған, қиналыс болған, бір жыл сізді тыңдап көп жетістікке жеттім деген хаттар өте көп. Сондықтан тоқтамауға, алға жылжуға сіздердің хаттарыңыз, сіздердің комментарияларыңыз, сіздердің маған айтқан жылы сөздеріңіз маған көп көмек береді. Сондықтан мен де бір жақсылап тұрып отбасыма, мен демалыс болып Алакөлге бардым, оның алдында Батуми, Дубай, енді осы жаз шынымен көп деген қыдырыстың отбасылық демалыстар болып кетті. Сондықтан енді алдағы күндерде сіздерге де осылай тегін эфирлермен күш қуат беріп, көмегімді беріп, бір ауыз сөзім болса да сіздерді алға үміттендіретін күш бергім келіп тұр. Қазір ауада вирус торлап тұрған кезде, адамдардың жүректері қатайып кеткен кезде, бір ауыз сөзбен құлатып, бір ауыз сөзбен жақындарымызды бірге көрмесек те осы әлеуметтік желі арқылы бір ауыз сөзбен адамдарды өлтіріп тастап жатқан кезіміз де болып жатыр. Менің өзімнен де басымнан кибербуллинг өтті. Өте қиын жағдайлар қазір адамдардың бір
жестокость дейді орысша айтқан кезде, бір-бірімізге деген үйдің ішінде күйеу мен әйелі бауырлармен сыйыспай түрлі жағдайлар болып жатқанда бір ауыз сөзді естісең, ол сенің жаныңды жадыратып жіберетін, күш-қуат сыйлайтын, бір ерекше жаңағы өмірге басқа көзбен қарайтын кейде күш сыйлап жібереді. Мені нағашы әпкемдей көрем сізді деп хат жазып жатқан оқырмандарым бар. Демалыста осы жаным әрең шыдап отырды. Қашан тікелей эфирге шығам ау, қашан мен осы әңгімемді айтам ау деп. Сондықтан бәріңізді жақсы көрем. Маған сеніп, менің әңгімелерімді сол YouTube-тан іздеп, қарап, менің техникаларымды жасап, бірге өсіп, бірге өніп, жаңандай бақытқа, берекеге кенеліп жатқан, өздеріне күш тауып жатқан, ішкі ділін сақтап жатқан сіңілдеріме, шынымен мен сіздердің нағашы әпкелеріңіз бүгін. Сіздердің бір үйлеріңіздің бір мүшесімін де болып кеткен кездерім болған кезінде, карантиннің кезінде, таңда да кешке де тікелей эфирге шығып. Ал енді бүгінгі эфирді мен ақша туралы айтқым келіп тұр. Негізі психологтардың өзінің бір айтатын үш конфликт дейді ғой, мына үйдегі конфликт, үйдегі ұрыс неден басталады дейді. Ең бірінші орында тұрған топ дейді ғой, топ тройканың бірінші орында тұрған конфликттің үш топын айтсам, соның біреуі біріншісі ақша. Ақша мәселесі кез келген адамды ұрыстырады, туған бауырының өзіне жаңағындай соттасып кетуге дейін апарады, достардың арасына да ақша түсіп кетсе, қаншама бір-біріне деген адал достықтың өзіде бөлініп кетіп жатады. Сондықтан бүгін мен ақша туралы сіздерге әңгімемді айтып, бір жаңағы қазағым байысыншы деп осы Инстаграмға шыққаннан 15 жылдан құдай ау байыңдаршы қазақтар деп осы айтып жүрім. Сондықтан сіздер байысаңыздар, мен баймын, халқымыз бай, еліміз бай, әр адам шынымен бай болуға лайықты. Сондықтан бүгін ақша мәселесі туралы сіздерге тегін өзімнің бір-екі әңгімемді, өзімді көтерген, өзімді бір жаңа қаржылық тәуелсіздікке жеткізген бір-екі әңгімемді айта кетейін. Ең бірінші, маған көмектескен не? Мен қиналып жүргенде, мен кредитте отырғанда, басымда бір емес күйеуіміз екеуміздің 5-6 кредит болғанда, ең бірінші, мына ойды тазалау деп жатады ғой, ойды тазалағанда маған көмектескен дүние аффирмация. Аффирмацияны күніне, оны енді аффирмация деген бір шетелдің тілімен сондай күшті айтып жатқан дүниеміз ғой, кәдімгі сөзді тазалау керек, тілді тазалау керек. Басқа бәле тілден, 10 бәленің 9-ы тілден деп қазақ бекер айтпайды. Ең бір жаңағы маған көмектесетін кезіндегі аффирмация, я магнит для денег, деньги текут ко мне рукой. Ана холодильнигімде аффирмацияларды өстіп толтырып жазып қойым. Ақша маған өзінде ағып келіп жатыр деп. Сосын соңғы жылдары менің Елдана деген қызым жаңағы Америкаға $300,000 грантын ұтып алған, осы жақында Америкаға кететін қызым, соған мен айтып жатырмын ғой, енді дочь бір ақша туралы сөз болып қалды да, соны айтып жатсам бітеді. Мама, ақша мені өзі іздеп жүреді деп. Білмеймін, рюкзагымды ашып қалсам да, қалталарымды ашып қалсам да, әйтеуір үйде кейде бір каспимен наличка жоқ болып қалса, біз міндетті түрде Елданадан барып сұраймыз. Елданада бар деп. Сонда мен айтамын да, сенде әрдайым ақша болады ғой, қайдан болады, осы кім береді саған? Өзінің сондай бір қолы берекелі, сондай бір өзі бұлпиған, сондай бір қыз да біздің үйдегі. Сонда жаңағы миына, білмеймін, мен қанша жыл семинарларда Камиля екеуін тасып, баяғы ауылымнан Турцияға семинарға барсам да, Москваға барсам да, екеуін сүйрелеп жүретінмін, сол бір подсознанияларына жазылып қалған ғой деймін деп ойлаймын. Мама, ақша мені өзі іздеп жүреді деді ғой. Сол маған қатты ұнап қалды. Сонымен қазір жаңағы ақшаның мен теңгенің магнит емес, мен қазір ақша мен өзімді іздеп жүреді деп. Сонда жаңағы балалар бізден де жоғары ғой енді мына саналары, ойлау қабілеттері, иә, қазіргі мына жаңа поколениенің, жаңа ұрпақтың балалары болғандықтан, сосын қызым дұрыс дедім, ақша сен іздеп жүрсің, сен ақшаны емес, ақша сен іздеп жүрсің. Мына ауыздағы тілдегі дүниенің бәрі. Мына бүгін экспоға барған кезде өзім туыстарымды экспоға барып, жаңа шығарып салып самолетқа, бүгін уф деп демалып отырмыз. Сол экспоның мына энергияның залы бар, 7-ші қабат қой деймін, 6-ші қабат па, сонда мына энергияны көзбен, физиканың бір формуласын көзбен көрсетіп қойған. Бір орамал, қызыл орамал астынан екі жақтан бір не түскен кезде, күш түскен кезде, энергия жіберген кезде, ыстық және суық жел жіберген кезде ана орамал өзі бүйтіп билейді. Экспоға келіп жатсаңыздар, Астанаға сол жерде билейді. Енді физиканың ана жерде роботтарда, гидтерде түрлі нелерін түсіндіріп айтып береді. Сонда жаңағы мен өзімнің баяғы бір психологиялық тренингке барған кезде сол нәрсені айтып жатыр. Мына біздің айналамызда кәдімгідей энергия өзі билеп жүреді.
біздің миымыздан, біздің құлағымыздан, біздің аузымыздан, мына үйдің баспананың ішіне не шынымен тазалай беріңдер деп айтамын. Кәдімгідей мынандай энергия, көзге көрінбейтін энергиялар билеп жүреді. Адам бір рет тұңғиыққа түсіп кетті ма, қазір депрессияның заманы. Мына оба деген ауруды осы вакцинамен жеңіп, баяғы заманда адамдар қырылды, қаншама ең көп вирус әлемді жалмаған, ең көп өлім әкелген 3 миллион халықты алып кеткен, ол оба деп айтады. Сол оба ауруы секілді біздегі қазір мына енді коронавирустан кейінгі қазіргі мына көзге көрінбейтін ауру бұл депрессия, стресс. Адамдар тұңғиыққа өзінен-өзі түсіп кетіп жатады. Көбінесе мына әйел адамдар бала туғаннан кейін мына адамның денсаулығы кішкене әлсіреп, күш-қуаты болмай, азайып, немесе банкротқа түсіп қалғанда, жұмыстан шығып қалғанда, кредитқа толып кеткен кезде, әйелі немесе күйеуі ұрсып қалып, тастап кеткен кезде, жалғыздықтан адам қазіргі заманда мына депрессия деген кәдімгідей қоғамның вирусы. Қоғамдағы кәдімгідей бір адамды жалмайтын вирус сол болып тұр, иә, түрлі суицидтар болып жатыр қазір. Сондықтан эфирлер, мен бұрында айтып отырмын, менің YouTube-тағы эфирлерімді 3 ай тыңдаған адам қандай тұңғиықта болса да тұңғиықтан өзін шығарып алады. Біз бүйтіп ойлаймыз ғой, маған көбісі қыздар жазады, мені жеке қабылдаңызшы, неңізге консультацияға барайыншы деп, бұрында мен сөйтіп ойлайтынмын, санам кішкене төмендеу, жас кезімде ойлайтынмын, бір адам келіп мені қолынан тартып көмектесіп алып кетсе екен деп. Ешбір адам, даже туған бауырың саған көмектеспейді. Бір күн көмектесер, екі күн көмектесер, үш күн көмектесер. Депрессияның өзі жан ауруы ғой адамның. Мысалы, сен даже Құдай сақтасын, енді сал ауру болып қалған адамның өзінде де ары кетсе достары қасында бір апта жүрер. Может, бір ай жаңа кәсіпіне ақша салып берер. Мүмкін бір жылдағы етін әкеп, сүтін әкеп көмектесер. Бірақ адамға ең соңында жаңа не шешесі, не әйелі деген секілді қарайды, немесе қарамай қалып жатқан адамдар да өте көп. Сол секілді депрессияның ауруы да, дене ауруы секілді жанның ауруында да айналадан адамға шығып кетеді. Сені ешкім сүйрелеп, мүмкін бір апта подружкаң көмектесер, бір ай жаңағы досың көмектесер, жігітің көмектесер, немесе бір жыл шешең көмектесер, ар жағында сен уже бауырыңа да, туған шешеңе де, туған күйеуіңе де уже ешкімге қызықсыз болып қаласың. Как сенің денең ауырып жатқан секілді жаның да тура солай ауырып жатады. Ол аурудан, мына депрессиялық аурудан, негізі ол ауру ғой, негізі психологияда, адам өзін өзі алып шығады. Қазіргі заман ауруды берсе де Алла ақпаратты емін қоса беріп жатыр. Интернетте, YouTube-та, орыстарда отыр, қазақтың қыздарда қазір өте көп. Бұрынғыдай мен баяғыда 2015-те шыққан кезде осы интернетті ашқан кезде ойлайтынмын. Мынау сұмдық қой, бірін-бірі қазып, бірін-бірі жеп жатқан әншілердің комментарийлерінің астында енді түрлі бір-бірімен алысып жатқан адамдар. Қазір Инстаграмды ашамда, осы қазақ инстаграмын ашамда қуанам. Жазушылар әңгімелерін жазып жатыр. Бала тәрбиесі біздің парақшада, жаңағы әйелдің бірдеңкесі бізді әйтеуір жастарды оқытып атқан жаңа мен сияқты үлкен тәтелер өте ризамын. Өте біздің қазаққа бас-басына бір психолог керек қазіргі заманда. Кредитқа батқанбыз. Осы жақында режиссер қандай еді, атын ұмытып қалдым, бір режиссер қазақтың Япониядан кино түсіретін болып, японский режиссер келген біздің қазақ фильмге. Сол кезде екеуі сөйлесіп ресторанда отырған кезде японец айтқан ғой, енді сұрақ айтқан ғой, біз қанша уақытта сендерге жапондықтардың деңгейіне жетеміз, біздің Қазақстанды енді көріп жүрсің, біз сені аралатып жатырмыз, қанша кино түсіріп жүрсің, осы жерде пәленбай уақыт командировкада жүрсің, қазақтардың деңгейі қандай екен, сенің көзіңе сырт көз енді сынағыш келеді ғой, сенің көзіңе қандай екен деген кезде жаңағы кісі айтқан екен, сендер ойлайсыңдар қазақтар біз 10 жыл немесе 20 жыл артта қалдық деп Япониядан, бірақ сендер өте қатты алыста қалдыңдар, даже біз тоқтап сендерге қарай жүгірсек те сендер бізге жете алмайсыңдар деп. Не то, что 10 жыл, 20 жыл, даже тоқтап артқа сендер жүгірсеңдер де бізге жете алмайсыңдар. Сондықтан санамыз өте төмен, біздің қазір арпалысып жүрміз, бір-бірімізбен арпалысып жүрміз, бір-бірімізді көре алмаймыз, бір-бірімізді қызғанамыз деген секілді өте көп. Ал енді мен бүгін ақша мәселесін айтып бастап, қайтадан психологияға кетіп қалдым. Сондықтан негізгі финансовая свобода, қаржылық тәуелсіздік, адамның байуы, адамның өзінің ішкі ресурсына байланысты. Адамның әкесімен шешесімен қатынасына байланысты. Психология түрінен айтсам.
әке шеше деген дүние қазір мен айтып отырған кезде өздеріңіздің өмірлеріңізді зерттеп отырыңыздар, іштей анализ жасап, иә, қасыңызда құрбыларыңыз, туыстарыңыз, таныстарыңызды зерттеп отырыңыздар. Мысалы, әкеңіз оң қанатыңыз деп ойлаңыз, анаңыз сол қанатыңыз деп ойлаңыз. Әкеңіз бен анаңыздың қатынасы, сіздің әкеңіз бен сіздің мамаңызбен қатынасыңыз, сіздің өмір сүруіңізге, сіздің қоғамда өзіңізді көрсетуіңізге, ақша табуыңызға өте байланысты. Сосын, мына біздің әкеміз кезінде қандай өмір сүрді, кейде біз соның сценарийін қайталап жатамыз. Оның өскен жылдарында бізде өсіп, оның жаңағы бір құлаған, банкрот болған, немесе арпалысқан, ажырасқан тағы бір өмірлер бізде өмірімізде қайталанып жатады. Сондықтан осы психология, мен қанша онлайн сабақтар өткіздім, осы біздегі психологтарда өткізіп жатыр, неше түрлі қазір өздеріңізде оқып, өзгеріп жатсыздар, иә. Ата-анамен қатынас, ақшамен қатынас деп өзіңізге, енді ол нақты жазылмаған дүние, бірақ өзіңізге соны реттеп алсаңыз болады. Егер де сіздің әкеңізді кешірмеуіңіз, әкеңізге деген ренішіңіз, анаңызға деген ренішіңіз, әке деген сыртқы айналамен қатынас. Кейде осы қоғамда да, біздің елде де бір мықты-мықты азаматтар көтеріліп, өсіп, сондай бір жарқ етіп шығып жатады да, банкротқа түсіп жатады, жұмысынан қағылып жатады. Сол кезде мен ең бірінші зерттейтінім, автобиографиясын зерттеймін, әкесі кім екен деп, әкесімен отношениесі қандай екен деп. Сол кезде жаңағыдай әкесі кішкентай кезінде тастап кеткен, немесе сонда адам, мына 33 жас, орыстар айтады, Иса пайғамбардың жасы, возраст Христа дейді орыстар. 33 жасқа дейін адамның өз энергиясы көтереді. Адамның өзінің білімі, мектепте оқығаны, 11 жыл университетте оқығаны, өзінің, адамның өзінің күш-жігері адамды алға тартады. 33 жастан бастап 48 келесі мүшелге дейін адамның ата-анасының, әке-шешесінің күші, энергиясы, сценарий орындалады дейді. Бұл бір жазылған заң емес, бұл көп адамдарға қарап, сондай бір жаңағы қазір енді оқытушылар көп қой, данышпандардың бір статистикаларына қарағанда, бір адамдарды зерттеп айтқан әңгімелеріне қарағанда, мына адам бір орта жасқа келген кезде әке-шешесінің сценарийін қайтарады. Әке-шешесіне деген өкпесі ашылады. Әке-шешесіне деген жаңағыдай родовой бір нелер ашылып кетеді. Каналдар. Сол кезде адамда көп жағдайда, егер де оның әкесі мен немесе мамасы мен қатынасы дұрыс болмаған жағдайда, сол кездерде өмірде мынандай финансовый жаңағы кризистер басталады. Әке айнала, әке карьера, әке бизнес, әке деген карьерный рост, әке деген талант, әке деген өнер қатынасы әкемен. Әкенің батасымен келетін дүние осының бәрі. Ана деген бұл ішкі дүние. Мына сыртқы істер министрлігі, ішкі істер министрлігі деп жатады, сол секілді әке деген сыртқы істер министрлігі, ал ана деген ішкі рухани дүниеміз. Ана арқылы семьялы боламыз, анамен қатынас, ананың ақ батасы арқылы. Ана арқылы ішкі дүниемізді реттейміз, рухани духовность дейді, сондай нәрсеге келеміз. Ананың қатынасы біздің ішкі әлемімізді білдіреді. Бала тууымыз, бала тәрбиелеуіміз деген секілді, иә. Мамаңыз қандай болса да, негізі көп адамдар маған осындай әңгімелерді айтқаннан кейін, қазір дайрект толып та кетеді. Мамам алқаш, немесе мамам сондай, папам сондай деген секілді әңгімелер айтады. Қазақ айтады ғой, әкешің жынды болса байлап бақ дейді. Бірақ енді байлаудың қажеті жоқ, қазіргі заманда өзіңе деген сөз, мына өзіңнен баста деген сөз өте қатты психологтардың әрқайсының тілінде жүр. Басқалар қандай өмір сүрсе де, сен дұрыс болуың керексің. Сенен сол энергия шықпау керек. Жаңа мен экспоның энергетикалық жаңағы несін бір тәжірибелік көрінісін сіздерге айттым ғой. Сенің айналаңдағы энергия таза айналу керек. Сенің ойың таза болу керек, сенің энергияң таза болу керек. Сен жақтан реніш өкпе болмау керек. Мейлі айналадағы адамдар ренжіп жатсын, өздерінде, олардың өздерінің өмірлерінде өздері сол үшін жауапты. Сен жақтан кешірдім, әкемді де кешірдім, анамды да кешірдім. Бәрінде кешіріп, қойып, қабылдап, түсініп, себебі қайталанып, сценарий қайталана берді. Цепочка секілді, сен оны атқармағаннан кейін сенің балаңа қайтарылады, одан кейін ары қарай қайталанады. Бізде, мысалы, мен осы бір құрбыммен сөйлесіп отырған кезде, осы как раз родовой бір ақша туралы, неге бизнес жүрмейді, неге қарызға кіріп кеттің деген кезде сұрай бастадым. Папаларың қалай өмір сүрді, аталарың, арғы, нағашы қалай. Сол кезде жаңағы үлкен атасын халық жауы қылып, өзінің туған бауыры заявление жазған екен.
Осы Алматы қаласында кәдімгідей бір должностьта отырған ана кісі өзінің бір туған емес андай туысқан мысалы рулас дейді ғой сондай кісі жаңағының орнын алу үшін ол кезде донос дейді ғой сондай жазып жаңағы кісіні енді оны деген нақты білмейді бұлар бірақ примерно жаңағы әйелі енді сөз болғанда осы кісіді жазды деген сондай шыққан енді бәрі ол кезде қайтыс болып кетті қазір білмейміз дейді бірақ сол мамамдардың айтуы бойынша сол жаңағы өзіміздің рулас ағайынымыз сол кісіге жазған дейді енді бұл предательство сол кезде ол кісі атылып кеткен халық жауы болып аталары өте мына туысқан жағынан қандай предательство көрген одан кейін әкесін зерттеп сенің әкең қандай болды деген кезде әкесін достары сатқан екен мына 90-шы жылдарда жаңадан бизнес ашылып қытайдан видеомагнитофон сондай алып келіп жатқан кезде дейді менің әкем бүкіл жаңағы жинаған терген ақшасын алып сол досына доверять етіп қытайға салып жіберіп келеміз сен келгеннен кейін жаңағыдай видеозал ашамыз бизнеспен айналысамыз деп бүкіл үйін сатып күйін сатып бәрін сатып жаңағы досына беріп жіберген кезде досы алғанда әуштен жоққа жіберген ана ақшаны сол өзі алған өзі бизнес жасаған достан сондай бір сатқындық көрген кейін әкесі сол үйсіз күйсіз көтеріле алмай әйтеуір анда тұрып мында тұрып ана жерде бір жұмыс істеп кейін өте жас 50-ге толмай қайтыс болды дейді әкем енді бұл қазір өзінің бауырларымен өзінің қазіргі бизнестарын айтқан кезде постоянно предательство көремін постоянно жаңағындай то туысқаным алдап кетеді ақшамды то досым алдап кетеді ақшамды то тағы бірдеңке болып кетеді деп сонда бұл сценарий көрдіңіз ба адамның бойынан әкесінен бері қарай қайталанып жатыр сондықтан бақытты боламын десең бай боламын десең ренжімеуді үйрену керек басқа вариант жоқ басқа вообще вариант жоқ бұрын мен шетелге барған кезде дубайда бір водитель екі водитель мына жақта авария болып дтп болып қалған өйстіп дтп болып бүйтіп нетқанда дубайдың жолдарын білесіздер ғой бүйтіп айқы шұқ светофор жоқ дубайдың қаласында светофор жоқ мосттар бүйтіп айналып зуылдап жатқан сонда мен сіздердің полиция қалай келеді қалай шақырады енді таксистан сұрап сөйтіп жатсақ айтады олар қазір бір бірінің қолын алады да кетіп қалады анау өзінің машинасын жасайды анау өзінің машинасын жасайды бір бірінен кешірім сұрайды қалай сонда олар полиция шақырмай ма кто виноват ана суть потому что анау үлкен автобан дейді ғой мынандай жолдар ғой зарлап машинелер өтіп жатқан ана бұрылған кезде тақ етіп соғылып қалған ол тұрса уже ана жан жақтан қуалап жатыр ешкім тоқтамайды қалай сонда деп сөйтсем олар өкінеді жаңағы машинасын соғып қойып ана өзімен өзі кетіп бара жатқан адамды нетіп алғанына санағының жолына шығып қалғанына сана сезімдері сондай дәрежеге жетіп қалған до того ренжімейді да бір біріне қалай сонда миыма жетпейді мен түсінбей қойдым енді бұл 2000 қай жылдары қалай ол сонда адамдар бір біріне ренжімей өмір сүреді олар өздерін кінәлайды дейді мен де бүгін осындай неге түсіп қалдым мынау да европада да сондай барлық жақтарда иә сондай бірдеңке көрініп қалса адам бірінші өзін зерттейді ал бізде қайтеді бізге өкімет кінәлі жол салмаған полиция кінәлі анау кінәлі ұрып төбелесіп бір бірін жағасын тыртыпан жерде сен неге менің машинамды соғасың деген секілді сол секілді олардың деңгейлері сол үшін өсіп кеткен ғой ренжімеуді біледі қандай шетелдердің енді жаңағы Монтенегроға бардық анда бардық қанша енді елдерде жүрмін адамдардың психологиясын зерттеп жүремін бұлар қалай осылай өсіп алған бұлардың деңгейлері сонда бұларда қарапайым өкпе реніш көре алмаушылық қызғаныш дегендерін жеңіп алған ғой біздің қазақ қоғамы осыны жеңсек біз бір сатыға көтерілетін едік біздің мына жағдайымыз да әлеуметтік көтерілетін еді біз сол өкпе сол реніштің ішінде бүйтіп жүргеннен кейін мен енді оны бұның бәрін YouTube каналда бір 40 күндік таңғы эфирлерде бөліп бөліп қызғанышты бөлек көре алмаушылықты бөлек айтқан болатынмын YouTube каналға құралай ханым деп жазсаңыздар сол 40 күндік марафонды тыңдасаңыздар көп нәрсені айтқан болатынмын енді қараңыздар мына адамның ішкі ресурсы ақшамен екеуі бірдей байланысты сіз мысалы қазір сол бірдеңке біреумен арпалысып жүрген сайын біреумен жаңағы қазылып нетіп жүрген сайын сіздің энергияңыз көтерілмейді бағана экспоны неге айттым экспода кәдімгідей мынандай бір орамал өзінен өзі бүйтіп энергиямен билеп тұрады ауада үстінде ештеңке жоқ астында ештеңке жоқ астынан ыстық ұрып тұрады сол ыстыққа бүйтіп билеп тұрады капрон орамал мата сол секілді қараңыз сіздің айналаңыздағы энергия сіздің сөзіңіз сіздің көзіңіз сіздің өзіңіз енді қазақша айтқанда нұр дейік иә сіздің нұрыңызға сіздің ақшаңыз байланысты егер де сіз таңертең ояндыңыз нұрланып тұрсыз иә әдемі халықты жақсы көресіз өмірді жақсы көресіз ауылыңызды жақсы көресіз прям кайф болып тұрсыз и есіңізге түсіп кетті кеше сізге там жұмыстасыңыз коллегаңыз абысыныңыз бірдеңке айтты бац
жүрөсүз, ойлайсыз, оңбаган, ятсыз, бирдеңе кешире алмайсыз, жылайсыз. Сиздин ана энергияңыз төмөн карай кулайт. Мен мына неде адамдын куат көздөрү тууралуу айткан болот. Ол да YouTube-та бар, Тәждин асыл акыйкаты деген эфирлерде. Адам мына өзүнүн жогоргу куат көздөрү менен өмүр сүрүү керек. Төмөн карай кетти ма, ол төсөк менен тамак. Төмөнгү мына киндиктен төмөн карай адам мына энергиясы түстү ма, уже адам тек гана төсөк менен тамакка гана жумуш істейт. Әйтеуір бір күркең бар, төсегің бар, далада жатқан жоқсың, и бір сабақ сорпаң бар, соны ішесің. Төменгі эфирлерлерді жүрген кезде. Сол үшін мына энергияны көтерудің өзі, енді экспода бүгін маған прям өзімнің жаңа сестренкаларыма көздеріне былай көрсетіп ана жерді түсіндіріп айттым да, қазір сіздерге түсіндіре алмай тұрмын енді көрмегеннен кейін. Сонда мына энергияның көтерілуі, ақшаның көтерілуінің өзі адамның өзінің ресурстарына байланысты, адамның өзінің нұрына байланысты, адамның ішкі бір дүниесіне байланысты. Жаңағы кішкентай ғана бір ой, жаман ой кетті ма, болды, ойлаңыз, что сізден минустар кетіп жатыр. Алу, қазақша, сізден алынып жатыр. Сізден сол, мысалы, сізге Құдай осы айда осы құралай айбат қыз, көзіз мөлдіреп тұрады, күшті қыз деп 200 мың теңге беріп тұр ма, мен таңертең тұрдым да жаман ойлап бастадым. Ана вакцина деген оңбаған, ана бірдеңе, вирус деген бірдеңе. Ойлап бастадым ба, уже менен 50 мың теңге алынады. Тағы бір күйеуімді жаман ойлап, анан жаман ойлап, нау арам, анау бірдеңе, анау оңбаған дедім ба, тағы да мен ойлап тұрады. Қарапайым, түсінігі қарапайым, просто жаман ойды кіргізбеуді өзіңізді нық ұстауды үйреніңіз. Өзіңізге өзіңіз прям мықты болуға үйреніңіз. Осының бәрін айтқан кезде маған көп айтады, сонда біз деген салбырап, тряпка болып, анау да жақсы, мынау да жақсы деп жүрсек, бізді адамдар таптап кетеді, біз бизнес жасай алмай қаламыз, біз жаңа бүйте алмай қаламыз, біз сүйте алмай қаламыз деп. Жаман дүние адамның ішінде толып тұр. Адам боқ көтерген қап деп қазақ айтады ғой, жаман нәрсе ол кетпейді ешқашан. Сен ойлайсың ғой, мына адам жақсы екен, супер әнші, жұлдыз, бірдеңе. Ол адам просто өзінің жаман мінездерін жүгендеп ұстап үйренген адам. Адам өлгенше, пока бетімізге қара топырақ кеткенше, біз только өліп неде жатқан кезде ғана біз айбет боламыз. Немесе ұйықтап зубами кісенге жатқан кезде айбетпіз. Тірі адамның ішінде агрессия да бар, түрлі нәрсенің бәрі бар. Қандай адам болсын, потому что пендеміз, періште көкте ғана. Сондықтан ол агрессиялар болсын. Баяғыда мен бір пост жазғам, жаңағы бір жылан өте сондай бір қиналып кетіпті да, өзінің арамдығына, өзінің адамдарды шағып алатынына, өлтіретініне, балаға дейін шағып алады. Сосын бір күні жылап Құдайға кепті. Осы мен бір оңбаған жыланмын, сондай сүйкімсізбін, елдердің бәрі сұм жылан деп мен жек көреді, көрсе бітті, мен таяқпен өлтіреді, маған деген бір жақсы мінез берші, мен осы шақпайын деп. Оны Құдай алып тастапты да, жарайды жақсы бол деп жіберген ғой, адамдармен жақсы бол, дос бол деп. Сөйтіп ауылға кіріп адамдардың қасында жүрген кезде, жаңағы адамдар жылан келді деп ұрып-ұрып таптап, кішкентай баласына дейін ана өлермен боп ана жылан әрең дегенде орманға қашып құтылыпты. Сөйтіп Құдайға келіп жылапты, ойбай мені қайтадан бұрынғыдай уымды бер, құрсын, мен мына ысылдай алмай қалдым, уымды шаша алмай қалдым, ана адамдардан өліп қалады екен, мені қайтадан өзімнің қалпыма келтір деп. Сонда Құдай айтқан екен, бұл енді аңыз әңгіме ғой, ысылда бірақ шақпа деп. Сондықтан іштегі агрессия ол ысылда бірақ шақпа, ырылда бірақ қаппа дейді. Иә, қауып алмай, шағып алмай, бірақ жаңа өзіңнің агрессияң, өзіңнің бұл дүние, біз туылған кезде біздің кірпігімізге дейін жаңағы неше түрлі нелер отырады дейді негізі, иә, көп жер хадистерде. Сол үшін жаңағындай жамандықпен арпалысудың қажеті жоқ, жақсы мінездерді көтеру керек. Жамандығыңды тек қана тежеп үйрену керек. Менен бәрі толық шығып кетеді деген ол шықпайды ешқашан. Түбінде бір мынандай мейіздей болса да бір дүние қалады, тек соны өсіріп жібермеу керек, тұқымын көбейтіп жібермеу керек та. Сондықтан осы дүниені сіздерге прям андай жақсылап жаттап үйреніп, ақша мәселесін көп сұрайды, кредитім көп, анауым көп. Кредит көп болып кетті ма, демек сенің энергияң өте төмен түсіп кеткен, жаңағы нұрың төмен түсіп кеткен. Неден сен оны түсірдің? Себебі жылулығың жоқ, себебі сенің айналаға шашатын нұрың жоқ. Айналаға шашылып жүрген кезде ақша сені қуалап жүреді уже. Сен ақшаны емес, ақша сені қуалап жүреді. И осы аффирмацияны прям жазып алыңыздар, жаттап алыңыздар. Сосын менің бір ғажап дәптерімде YouTube-та тағы бар, Құралай ханым ғажап дәптері десеңіздер, инструкциясы жазылған, қолдан да жасап нетіп алсаңыздар болады, сол жерде жазылған.
таңғы тілек деген, таңертең тұрасап, үш адамға тілек тілеу. Міндетті түрде, вот жаның қиналып кетті ма, кредитқа толып кеттің ба, бала туа алмай жатсың ба, күйеуге тие алмай жатсың ба, ең жек көретін өміріңдегі өзіңнің ұнатпайтын үш адамға тілек тілеп үйрен. Күнде, таңертең ояна салған кезде, көзіңді ашқан кезде, жұмыста бір жақтырмайтын коллегаң, кейбір адамдар болады, өзі саған түк істемесе де сен оны жақтырмайсың. Білмейсің не екен, жұлдызың қарыз дейді ғой. Сол секілді, мүмкін ол бірдеңке істесе де, әйтеуір бір өміріңдегі абысының ба, коллегаң ба, көршің ба, соған тілек тілеп баста. Жазып баста. Мен ана ғажап дәптерді алыңыздар деп шырылдаймын ғой, енді ақша жоқ, аламайтын болсаңыздар, дәптерді алыңыздар да сол менің инструкциямнан қарап жазып үйреніңіздер. Прям 90 күн жасасаңыздар, энергия көтеріледі. Адамның жаңа құлап жатқан энергиясы көтеріледі. Ол нені жаттықтырады? Ол сізге мына бойыңыздағы көре алмаушылықты, қызғанышты, мына гордыня дейді ғой, тәкаппарлықты басады. Сен басқаға жек көретін адамға тілеп бастаған кезде, жаңа жағымсыз персонажға тілеп бастаған кезде. Сондықтан соны прям өздеріңізге үйреніңіздер. Көзіңіздің алдына өзіңіз ұнатпайтын, жек көретін адамды кезіп ойлаңыз. Сол адам прям керемет екі этажды үйге кіріп жатқанын, керемет бір бизнеста. Ана адамның примерно арманын білесіз қой, өзіңіздің жаңағы ұнатпайтын адамыңыздың. Немесе бала туып перзентханадан шығып жатқанын, прям күн, бірінші күндері, может, ұнамауы мүмкін сізге. Өтірік тілей салуыңыз мүмкін, 10-ші күнде өтірік тілей салуыңыз мүмкін. 90 күнге жеткен кезде ол уже сізге кетеді. Содан кейін мені тағы бір көмектесіп, менің бопам келді ғой, бопам. Кеме десем де неге кеп аласың сен? Саламатсыздар ма де? Саламатсыз ба. Қанша күн демалып, сенің бетіңе қарап жүріп, бүгін мені тока шығып едім эфирге. Бай болыңыздар де. Бай болын. Бақытты болыңыздар де. Бақытты болын. Армандарыңыз орындалсын де. Армандарым орындалсын. Ей жаным, сенің арманың қандай туған күніңе? Білмеймін. Сен жаңа айттың ғой маған. Мен папа, профилентқа баруға. Профилентқа баруға, иә? Болды, баруға жүр. Есікті қатты жауып. Мен баяғыда енді мені жаттықтырып, миымды үйретіп қойған ғой өзіме автоматты түрде. Например, сіз қатты жолда асығып келе жатсыз арулым. Сізді біреу қиып кетті. Немесе күндіз жүргенде жаңағы абысыныңыз, үйдегі сестренкаңыз мазаңызды алып жіберді. Иә? Бір тамақ істемей қойды, балаларыңыз бірдеңке істемей қойды, ашу деген не дейді ғой, шығып кете береді. Жаңа ресурсты, энергияны түсірмеудің амалын айтып жатырмын сіздерге, өздеріңіз жаттықтыратын техникаларды. Техника айтшы дейді ғой маған. Сонда ол техниканы мен өзіме қатты ұнайтыным мынадан. Мен әрдайым өзімнің арманымды алдыма ойлап тұрамын. Бұл онлайн сабақта да күшті қылып айтып берген баяғыда. Қазір мен сізге жеңіл түсінікті қылып айтайын. Мысалы, сіз қазір 100 мың долларды армандайсыз. 100 мың долларыңыз болса, жаңағы Астанадан квартира сатып алар едім, немесе ауылымнан бизнес ашар едім деп ойлайсыз, иә? Например, енді бір арманыңызды орындаңыз. Или там көп жыл балалы бола алмай жүрсеңіз, егіз туып жатсыз. Бір емес, екі баланы тудыңыз. Бір қыз, бір ұл, немесе жаңа екі торсықтай шекесі ұл. Енді прям арманыңызды ойлаңызда, кез келген ашудың үстіне, мысалы, жолда машинада келе жатқанда мен ойлаймын, қазір менің 100 мың долларым болса, мені қимақ тұрмақ алдыма тоқтаса да мен бақытты боламын. И сізде солай. Сізге қазір Құдай сол 100 мың долларды бере салса, мен ана кеше бір сестрам келіп нетіп жатыр да, баяғыда Қошмамбетте товар неден базардан магазиннен товар алып бірдеңке істеп жүгіріп жүрген кезде сен түк ашуланбайтын едің ғой, түк прям күліп жымиып бақытты болып жүретін едің ғой дейді. Сонда мен айтып отырмын, мен әрдайым арманымды ойлап отырамын. Мен Қазақстан каналына шығамын, жаңағы машинамен келемін, жүктерімді аламын, немді аламын, заттарымды аламын. Енді процесс бизнес қой, енді өзімше қарапайым кішкентай. Сол жерлерде түрлі адамдар ашуланып жатады, біреу бірдеңкесін қарызын бермей қояды, сен әрдайым күліп жүретін едің ғой дейді. Менің ойымда арманым болады, мен Астанаға жетемін, мен Қазақстан каналынан сөйлеп тұрамын, мен жаңағы интервью беріп жатамын түрлі каналдарға. Соның бәрі болды ғой, қаншама каналдарға шықтым. Сонда менің ойымды ойлайтын какой то бір жаңағы базардағы тәте менің настроениемді түсірмейді, потому что мен Астанаға кетіп бара жатырмын ғой. Бұл кісіні түк ойламаймын. Қазір қандай ситуация болып жатсын, менің немесе магазинде бір продавецім бірдеңкемді жасамай қойып бірдеңке істеп жатыр, енді істеймін, жұмысты кәдімгідей жүргізіп жүремін, бірақ жүрегіме қатты алмаймын, жүрегімде менің арманым тұрады. Сондықтан қандай ситуация болсын, күйеуіңізбен ауылдың ауылында отырсыз ба, қандай қиналып отырсаңыз да,
арманыңызды шекеңізге алтын әріптермен жазып алыңыз. Сосын қандай қиналып тұрсаңыз да, мен Астанаға бара жатып, мен сөйтіп ойлайтын, мен бәйтеректің жанында тұрамын, менде бәрі күшті болады. Менің қызым Европада оқиды, бір қызым Америкада оқиды, үшінші қызым Кореяда оқиды, ұлдарым чемпион болады. Ол кезде маған бұның бәрі вообще. Мына тұрған адам вообще. И шынымен өмір деген солай өзі алып келген. Біз адамдар армандарымызға измена етеміз. Мысалы, измена деген сөз өте жаман ғой. Бауыржан Момышұлы дезертерлерді атқан. Соғысқа шауып бар жатып, жаңа соғысып жатып артқа қашқандарды дезертер деп, қорқақ деп атқан, е? Біз мысалы таңертең тұрамыз да ойлаймыз, болды мен деген үй аламын, бақытты боламын, күйеуге тиемін дейміз де, түске қарай настроениеміз түсіп қалады да, жаңа дезертер сияқты қашамыз миымызда. Жоқ, мен деген нетпеймін жаңағы. Күйеуге тимеймін, менің малат, жасым 30-ға келді. Немесе жаңағы мен балам қалай оқуға түседі, жүрген жүрсін, мынау күні бойы телефонда сотка ойнайды. Бұл не деген сұмдық? Бірдеңе де шірденке, миымызға бірдеңе кіргізіп аламыз да, арманымызға изменять етеміз. Прям сол күшті, сол энергияны арманыңа изменять етпеу керек. Немесе жаңағындай, сенің арманың үлкен бір 18 мың ғаламда қаншама періште, қаншама мына бізде көрінбейтін көзге күш бар, иә? Сен мысалы ойлайсың, бүгін мен Алматыдан Нұрсұлтанға шығам деп пойызға отырасың, сенің арманың мына бағытта кетіп бара жатыр. Сосын сен жарты жолға Балқашқа келесің деп айтасың, жоқ. Мен Нұрсұлтанда тұрмайды екен, мен Ақтөбеге баруым керек деп. Фук етесің де, жаңа бұрыласың бағытыңды. Сол кезде саған бүкіл жаңағы сенімен бірге Нұрсұлтан деп кетіп бара жатқан, сенің арманыңды ойлап кетіп бара жатқан күш бұрылады. И жарты жолға келгенде сен, или жаңағы әйелдерде де сондай ғой, күйеуге тиіп алады да, үшінші күні айтады, мен мына күйеуіммен тұрғым келмейді, ажырасамын дейді. Сонымен фук былай бұрылады. Сон күйеуі нормально бір ақша әкеліп беріп, бірдеңке болса қайтадан былай бұрылады, жоқ, мен тұрады екенмін дейді. Өздеріне не керек екенін білмейді адам деген, е? Сондықтан осы өзіңнің арманыңды шекеңе тарс еткізіп жазып ал да, қандай қиын болса да сол арманыңды ойлай бер. Сол арманыңа қарай алдыға тек қана сол, мен ертең қызым Европада оқитын болады, менің қызым онда жұмыс істейтін болады, мен патша көңіл мықты құдалардың, құдағилардың жаңағы төрінде отыратын боламын. Білмеймін, өзіңе қандай арман келеді, сол арманыңды ойлап, соны алдыға қойып айта бер. Жақында бір успешный бір жігіттің әйелімен чай ішіп сөйлестік. Сол кезде жаңағы папасы жоқ, мамасы екеуі кішкене қиналған жаңағы жігіт, күйеуі кішкентай кезінен өзін өзі жасаған адамды. Сосын мен айтамын, осындай жетістікке, осындай ақшаға, осындай биікке қалай шықты бұл? Енді оқыған, әрине мамасы кішкентай кезінен РФМШ оқытқан, анда оқытқан, мұнда олимпиадаларды жеңген, енді оқыған азамат, бірақ сонда да қандай күш оны сөйтіп жоғары көтеріп, сондай сөйтіп нетіп жатсам, енді тұрған 17-18 жыл болып қалған бірге тұрғандарына, күйеуім дейді воротаны жауып үйден шыққанша мен воротаның жанында бір минут тілек тілеп отырамын дейді. Уже 17 жыл бойы солай дейді. 17 жыл бойы воротаның қасында бүйтіп отырамын да, Аллам менің жігітім атын айтамын дейді, аман есен үйге қайтып келсін, Алла тағалам абыройын, жаңа өзінің ішінен күйеуімнің барып қайтып келуіне воротаны жауып аламын дейді. Воротаны ашқанда кешке қарай тура сол қалыппен ашам дейді. Қазір енді жағдайлар өте күшті, кнопкамен ашылады, бәріне сонда да жүгіріп шығам да, жаңағындай күйеуіме сондай күшпен едім дейді. Қазір уже балаларым өсті дейді, балаларымды да солай шығарып саламын дейді. Өзі бизнес леди, салондары бар, неше түрлі несі бар, күшті қыз да, бірақ сол күйеуіме сол тілеген тілегім арқылы күйеуім өсіп жатыр дейді. Басқаға мен бағана айттым ғой, күнде таңертең ұнамайтын үш адамға тілек тілеп үйреніңіз. 90 күн прям календарға жазып қойып, ұмытып қалсаңыз кешке ұмытсаңыз, таңертең түнде күні бойы 24 сағатта ұмытып қалып, түн ішінде ұйықтап жатқанда кейде бір бала жылағанда немесе оянып кетесің ғой, сол кезде есіңе, қай кезде есіңе сарт етіп түсті, сол кезде Аллам сол адамға ана адамның арманындағы несін тілеңіз. Сол адамға сондай нәрсе берші деп, мына өзіңіздің жүрегіңізден сондай бір жақсылықты не дейді мынандай, аккумулируйте, шығарасыз сол жақсылықты. Содан кейін жаңағы мына отбасылық әйелдер менде көп отырады негізі. Сол дүниені мына күйеудің далаға шыққанынан кіргеніне дейін жаңағы тілек, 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 тек қана әрдайым тілек, сол сіздерге көп көмектеседі. Одан кейін мына бізде деген беру туралы, қайырымдылық туралы көп айтамыз, бірақ өзіміз бере алмаймыз. Баяғыда Брайан Трейсидің семинарында айтқан болатын,
бай болуларың келет, бірақ кедейдің ісін істейсіңдер деп. Мына шетелдерде жүрген кезде мен байқағаным, чаевые көп береді. Мына Турцияда орыстарды, қазақтарды, мына СНГ-нің адамдарын жақтырмайды. Официанттар, жаңа қызметшілер, отельдің ішін жуып ататындар жақтырмайды. Неге десең, СНГ-нің адамдар чаевые бермейді. Берсе де бір $1 береді, жаңа 200 теңге береді сондай да. А мына американистар, европейцтер, басқа нелер, дамыған елдердің нелері 5000 теңгеге дейін, 10000 кейбір $100 дейін чаевые береді. Қызметте жүрген жана мен туалетімді жуып атыр ғой, мен немді істеп атыр ғой, официанттардың өздеріне береді. Ол жаңа беру арқылы өзіне келетінін түсінеді. Біз бере алмаймыз, даже туған туысымызға да бере алмаймыз, е? Просто так адамдарды қуантып үйреніңіз. Просто так кішкентай балаларды қуантып үйрентіңіз. Періштелер адамның екі иығында екі періштесі отырады дейді. Мына адам шын қуанған кезде, сосын туған күн емес, иә, например, сен туған күнінде күтесің. Қонақ күтесің де ойлайсың, менің сіңілім келеді, қазір маған подарок береді деп біліп тұрасың іштей. Немесе подругам келеді, ол да маған подарок береді деп. А ол аяқ астынан, мысалы, бір официантты, немесе таксисті, немесе бір сауда жасап жатқан кезде сдачаны алмай кетсеңіз, үстінен қосып бере салсаңыз, үй қызметшісіне бірнеңке бере салған кезде, мына ана адам күтпейді ғой, а, деп қалады ғой. Мысалы, бір ақша беріп қалған кезде, а, деп сол кезде мына екі періште қуанады екен. Сағанда болсын, сағанда болсын деп адамның періштесін қуантып үйретіңіз. Адамның өзін емес, періштесін қуантып. Аяқ астынан сыйлық жасаңыз. Аяқ астынан күтпеген дейді ғой, мынандай тосыннан бұрай вау дейтіндей сондай адам вау деген кезде сонда жаңағындай періштелер қуанады екен. Адамның өзі емес, періштелер. Сондықтан көбірек періштелерді қуантыңыздар. Көбірек жан жағыңызға жылулықты айтып жүріп, мен жерде сұрақтар көбейіп кетті. Мына жерде не еш еді. Комментарийді былай қосып қояйын, сіздер де бірге оқып отырыңыздар мына жерде. Сол енді мен жаңа соңынан қосылып жатқан оқырмандарыма айтарым, мен 15 жылдан бері отпускаға шықпаппын. Осы 15 жылдан бері постоянно семинар, постоянно бала шаға. Осы жылы, осы екі айды жаңағы өзіме Грузияға барып келдік, одан кейін Алакөлге барып келдік. Оның арасында да көп қыдырыстар болды. Отбасылық демалыстарымыз көп болып кетті. Сондықтан осы 1 тамызға дейін демалам деп өзім Инстаграмнан демалам, кішкене өзім арасында тек қана балаларымды салып сүйтіп жүргем. Енді мына психологиялық сабақтарым, сөздерім, сіздерге деген мотивацияларым басталатын болды. 1 тамыз деген, бірақ енді міне как раз 12-де шығыппын ғой, как раз 1 тамызда. Сондықтан жаңа қосылып қуанып кеттім дейді. Рахмет. Бұл эфирді айту каналымда сақтаймын. Ау. Бері әкелем, оған позвонить етсін. А, все, қазір. Ал енді бағанан бері 1 сағаттай сіздерге әңгімемді айтыппын. Өзіңізде бүгін ерекше нұр шашып. Қазір барам мен, қазір звондаймын өзім. Бүгін мен енемнің туған күні. Сондықтан қазір бәрі мені 12-де апаларын құттықтап жатыр. Қазір 6-шы жаным, послушайте мою песню дейді. Мен сол Инстаграмға дайректке кіре алмай жатырмын. 6-шы өз жаным, жаңа өлең жазып жатсын ба? 6-шы 91. Қазір мен кіріп қараймын, аха. Рахмет жаным. Қатты ренжіткен адамға қалай тілек жазуға болады дейді. Ренжіткен адам босқа сізді ренжітпейді. Ол сіздің ең мықты ұстазыңыз. Бекерден бекер адам сізді ренжітпейді. Ол сізге бірдеңкені үйретейін деп жатыр. Соның себебін табу керек та. Сол кезде сіздің бұл жүрегіңіз өзі ашылады. Сосын ренжісеңіз де тілек тілеп үйрену керек. Тілек тіле берсеңіз, айтып тұрмын ғой, 90 күнде бәрі кетеді. Құралай ханым біреуге қатты сөз айтып қойса, өмірден қатты түңіліп өзіме қабылдап аламын дейді. Бұның бәрі енді бір эфирмен, бір немен жасалмайтын дүние. Менде YouTube каналда көп нелер бар. Жаңағыдай эфирлер бар. Тыңдап өзіңізді енді орысша айтқанда прокачаться ету керек. Өте әлсізсіз. Әркімнің сөзін қабылдау, әркімнің бір әңгімесіне құлап қалу, жаңағы батыстан соққан жел, шығысқа, шығыстан соққан жел батысқа құлатып жатса, демек ішкі өзіңіздің стержен дейді ғой, ішкі діліңіз құлап жатыр. Әлсіз болмау керек. Бұл өмірде әлсіз адамдар
жанагы коркак адамдар жетистикке жетпейт. Өзүңүзгө мен канча нелерди эфирлерде айтам го, батыр болуу керек. Адамдын үч коркунучу бар. Осу үч коркунучту жеңген адам болду батыр. Ол деген алдыңкы эфирлерде да айткан болатынмын. Ол материалды коркунуч, акшам жок болуп калады, бомж болуп кетем, үйүмөн айрылам, жумушумдан айрылам деген акшадан финансылык коркунуч. Экинчи коркунуч жалгыздыктан коркуу. Күйөөм тастап кетет, балам тастап кетет, келиним карамай коёт, жалгыз калып калам деген коркунуч, отношениядан коркуу. Үчүнчү коркунуч өлүмдөн коркуу. Вирус чыгып кетет, вакцина бүтүп тастайт, өтүп тастайт, тумай калам, өлүп калам, өрт түшүп кетет, кулап калам, ауырып калам деген. Адам осу үч коркунучтун жеңсеңиз, сизге бага жок болот. Осу өмүрүңүздөгү сол үч коркунучту азыр түрлү техникалар бар. Коркунучтан арылуу, түрлү кай жерин арсаңыз да, прям прокачайте. Коркунучтан арылуудун эң оңой тасилы сол коркунучка карай жүрүү. Ол сіздің миыңызда ғана. Мысалы, қараңғылықтан қосықсаңыз, прям қараңғы комнатаға кіріңіз де отырыңыз. Бір күн 1 секунд отырсаңыз, екінші күн 1 минут отырыңыз, одан кейін 30 минут отырыңыз. Ешкім сізді жемейді, өлмейсіз. Қорқынышты солай жеңесіз. Неден қорқасыз? Жана уды уғайтарады дейді, сол қорқынышты да проживайды. Балам өліп қалады деп қорқасыз ба? Мен баяғыда Анна Йотка деген психолог бар, сол до конца сол қорқынышты проживайте. Ал өлді. Дальше не болды? Дальше прям қорқып, жылап, еңіреп, до конца надо проживать соның бәрін. Енді бұның бәрі үлкен психотерапия, психологтар өте керек біздің Қазақстанда. Кәдімге запишитесь психологқа, жазылыңыз, барыңыз, сағаттап өзіңізді емделіңіз. Қазір бізде невроз да өте көп, невротиктар да өте көп, түрлі дүниелер болып жатыр ғой. Сондықтан менің сабақтарым, мына коучинг, менің әңгімелерім, әпкемнің әңгімесі десеңіз болады, нағашымның әңгімесі. Қазақта мақпал апамыздың өлеңі бар ғой, бір ауыз сөз өмірлерді, жана бір ауыз сөз бүкіл өмірді құлатып, бір ауыз сөз бүкіл өмірді жаңағыдай көтеріп жіберетін. Сондықтан менің осы бір ауыз сөзім алға жетелейтін болса, бұның өзі ем. Қазақтың өкпесі бөз, емі сөз дейді. Сондықтан бір өкпелеп жүрген нәрсеңізді осы менің сөзімнен бүгінгі жаңа байудың құпиясын бір нені айтам деп отырып сіздерге басқа әңгімелерді айтып кеттім, бірақ осының барлығы сол адамның ресурсына байланысты. Ішкі өзіңіздің діліңіз мықты болса, нұрыңыз шашылып тұрса, ақша сізді іздеп жүреді. Ақшаны сіз іздемейсіз, ақша ол адамның бір несіне байланысты емес. Мына кім еді, Дейл Карнегидің кітабында кезінде оқып есімде қалып қалды. Адамдар үлкен алапат күшпен мынандай ғана нәтиже шығаруы мүмкін, мынандай ғана ақша табуы мүмкін. Ал кішкентай ғана күшпен мынандай ақша табу мүмкін дейді. Сол кезде мен түсінбейтінмін, сол күш деген не, ол қалай деп, ол ми екен. Адамның өзінің санасы таза болса, адамның өзінің миы соған жетіп тұрса, ал ми қай кезде ашылады, ақыл қай кезде келеді адамға, сана қай кезде келеді, өзінің өмірін қай кезде адам сүре алады. Жаңағыдай өкпе, реніш, депрессия, жаман қасиеттерді төмен түсіріп, өзін өзі ұстай алған кезде. Өзіңе өзің күшің жетпей жүрсе, біреуді көре алмай, қызғанып, эмоцияға беріліп, айғайлап, күйеуіңді қызғанып, тағы бірдеңке істеп, шашыл дода-дода болып, аузыңнан түкірік шығып, балаңа деген ашуыңды тежей алмай жүрсең, саған уже қайдағы ақша? Сондықтан ақырындап күнде, шаг за шагом, степ бай степ дейді ғой, ең бірінші өзіңнің ашуыңды зерттеп баста. Бұл ашу қайдан келді? Мамамнан келді ма, папамнан келді ма? Қай кезде маған бұндай ашу кіріп кетті? Неге мен осындай айқайлайтын невротик, неврозалы әйел болып кеттім деп? Адамдар, айналадағы адамдар, сенің ішіңде не бар, соны құтыртуға жаралған адамдар. Күйеу деген сенің ішіңдегі дүниені көтеретін адам. Егер сенің ішіңде мейірім, махаббат болса, күйеуің саған соны көбейтіп жібереді. Сенің ішіңде ашу, ыза, қызғаныш болса, күйеуің сені соны көтеріп жібереді. Кейде бір қыздар жазып жатады, күйеуің қызғаншақ, ешқайда жібермейді, сіз қалай жүресіз, анда да жүресіз, Алакөлде де жүресіз, Дубайда да жүресіз. Адамның өзінің ішінде, енді осыны бірінші баяғыда мен естігенде тоже қабылдай алмағам. Неге мен өзім бәріне кінәлімін, мен күйеуім кінәлі болмаған, сол қызғаншақ деп. Ол менің ішімде бар дүниені просто көбейтіп жібереді да. Көбейген түрін көрсетеді маған. Сондықтан өзіңнің ішіңді ақырын зерттеп бастасаң, қай кезден басталды бұл дүние? Қай кезде мен осы
ашуға беріліп кеттім, қызғанышқа беріліп кеттім. Қазір өте қиын қыздар, қазір сондай заман, мына вирус ауада тұрған заман. Біздің мамаларымыздың өзі 50-ден кейін көріп атсыңдар, қандай біздің үлкен әпкелер алдымызда невроздан қандай қиналып тіпті өліп кетіп жатқандар бар. Біз өзімізді өзіміз қазір емдеп алмасақ, неге қазір психология дамып кетті? Неге қазір коучинг осындай ақыл айтатындар көп? Құдайдың өзі сол емін беріп жатыр. Емделіңдер деп. Иә? Әлемнің адамдарына емделіңдер деп жатыр. Сондықтан сол бір дүниені, сабырлықты, ақылды, парасатты ақырында өзімізді емдеп үйренуіміз керек. Мен бір керемет бір өзімді күшті данышпан деп айтпаймын. Бірақ сөзім арқылы өзімнің бойымнан өткізген, өзімнің мына өмірдегі алып жатқан сынақтарым, сабақтарымнан ой түйгендерімді сіздерге айту арқылы сіздің жаныңыздың емі болса екен деймін. Және мен айтып жатқан әңгімелерім дұрыс. Қазақ отбасына, қазақтардың ері мен әйелінің арасына, бала тәрбиесінде мен осы жақында тәрбиелайық деген сабағым өтті. Балаларды вообще біз ойламайды екенбіз. Мен сол жердегі хаттарды, сол жердегі мына адам күші жеткен адамды ғана ұрат, күші жеткен адамға ғана не дейді ғой, сонда байқұс балаларымыз страдать етіп жатыр. Күшіміз, ашуымыз, өмірден алған агрессиямыздың бәрін балаға шығарып жатырмыз. Енді ол бөлек әңгіме, ал бүгінгі әңгіме сол ақша туралы айтқым келген. Ең бірінші тілді түзеңіздер, ойды түзеңіздер және жаңағындай энергияны, энергияға байланысты екенін түсініп алыңыздар. Бір сағат әңгіме айтсам да, сол ақшаның табылуының сіздің өміріңізге берекенің кіруі сіздің іштегі жаман мінезді қысып, жақсы мінезді көбейткенге байланысты. Басқа түк те жоқ. Мүмкін біреулер айтар жаңағы, бизнес ашу керек, өйту керек, бүйту керек, дәулеттен айтып жатыр жаңа, ақша жинау өйтпейді. Береке бірақ күнде келеді адамға. Дұрыс, дәулеттікі де дұрыс, ақшаны жинау керек, декретке миллионмен шығу керек, бәрін реттеу керек. Бірақ басты нәрсе, басты береке әйелдің қабағынан, еркектің жаңағы жүрегінен. Ер адамдар батыр болу керек. Жаңа үш қорқынышты ер адам жеңсе отбасында, ол отбасы красавчик. Неге еркектер қызғанат әйелін, қорқат, одиночествадан қорқат? Мына әйел ертең басқа біреумен жүріп кетеді да, мені тастап кетеді дегені. Егер соны алып тастаса бойынан, екінші жаңағы мен жалғыз қалып қалам, бомж болып кетем, ақшам жоқ болып қалады деген қорқыныш жоқ болса, любой жерге рисковать етіп, любой бизнесті алып кетіп, любой ақшаны таба алады ол кезде. Үшінші қорқынышы жаңағы өлімнен қорықпаса. Енді ол біздің шариғатта да бар, иә, өлім барлық адамға хақ, ол бүгін болсын, ертең болсын, қай күн болсын келеді. Тек содан қорықпауды үйрену керек. Бізде мысалы көп деген хаттар келеді маған, енді осы жан дүниелерін ашып айтып жатады, сол кезде айтады. Балам өліп қалады деп қорқамын, анау бүйтіп қалады деп қорқамын, мынау бүйтіп. Сенде вариант жоқ бірдеңке істейтіндей. Тек қана жаңа Аллаға тапсырып, дұрыс өмір сүріп, дұрыс істей алған кезде ғана сенің өмірің бір жақсы реттеліп бастайды. Басқаша сен қорқа бергеннен, сен қорықты екен деп, Құдай ойбай мынау қорқақ екен, бұған өлімді бермейін, ауруды бермейін демейді. Ол адамның маңдайына жазған тағдыр болады. Тек өмірді сүріп үйрену керек. Және өмірді кайфовать етіп сүрсеңдерші. Менде кейде ойлаймын, біреулер біреуге ренжіпті деп, біреулер бір әңгімелер естіп жатсам, Құдай ау, адамдар ренжуге уақыттары бар ма деймін де. Біреуге ренжуге уақыт жоқ менде. Сондықтан сондай бір кайф өмірдің бір тәттілігін сезініп алу керек та. Түк шамаң жетпей жатыр ма ештеңкеге, Әбіш Кекілбаевты алда оқы. Бірінші бетін түсіне алмай жатсың ба, екінші бетін оқы. Басқа ортасын ашып оқы, ертесі күні тағы оқы. Және Абай жолын алып оқы. Көп қой, Мағжан Жұмабаевты оқы. Мына кітап адамды прямо андай бір санасын ашады, шайтанын құртады. Дым, прям кітап оқи алмай жатсың ба енді, сүрелерді оқы деп айтуға уже қорқып қалдым. 20-шы жылдың буллингінен кейін Құранның сүрелері адамның санасын ашады. Прям Аятул Курсиді үйге қосып қой. Неңге бизнесіңе саудаң жүрмей жатыр ма? Мен баяғыда магазинде, ауылда мынандай кішкентай MP3 деген бар еді ғой, MP3 плеер. Соған кішкентай дауыспен таңға дейін ана флешкаға жазып алып, Құранның сүрелерін қосып есікті кілттеп кететінмін. Таңға менің дүкенімде, менің бизнесімде шынымен керемет берекелі сондай бір дүкен болды. Любой бизнес, балабақшаның ішінде жаңағы балалар аман болсын, Аллам қанша енді біреудің бала шағасын алып алып садикті бағу деген өте жауапкершілік қой. Ешкім құламасын, ешкім жыламасын деп таңға жаңағы нелерді қосып кететінмін. Сондықтан адамның бір нәзік әлемнен келетін күш пайда болады. Адамның бір сақтайтын күш пайда болады. Сол, ал енді
тамыз басталды, менің туған күнім скоро деп, өзімді бір отпусктан шығарып, бақытты болып, сіздерге бір ерекше күшпен демалыстан кейін, жақында осы кеше түркінім келіп, керемет ағаларым келіп, бөлелерім келіп, өзім одан ары, жаңаға, керемет күшпен, керемет энергиямен осылай демалып отырмын, сондықтан осы тамыз айы бойы сіздерге ара-арасында осылай сұрақтарыңызды қойып атсаңыздар шығып отырам. Бұл сабақты айту каналында сақтаймын, сторисқа былай қазір басып, кіріп кетсеңіздер болады. Ол жерде түрлі конкурстар болып жатыр, көйлек, ұтыс болып жатыр, сондықтан айту бұл Қазақстанның инстаграмы. Өзіміздің отандық өнімді қолдайық деген ниетпен сол дамып жатыр, біздің қазақтың программистері де өсіп өніп жатыр, сондықтан айту каналға жазылыңыздар. Алла тағала бақ берсін, байлық берсін, дастархандарыңызға береке берсін, үйлеріңізде мейірім болсын, махаббат болсын, Алланың шапағаты сіздерге құйыла берсін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, аурудан аман болыңыздар, мына әлемдегі вирус тезірек жоғалып, баяғы мамыржай, беймарал күнімізге қайта келейік. Ұл сұрағаныңызға Аллам ұл берсін, қыз сұрағаныңызға қыз берсін, барлық жақсылық бере берсін. Әумин, Аллаху Акбар. Әлем сізбен әдем болсын. Мен енді қайта өстіп сарнап шығам инстаграмға. Жоғалып кетіп едім, демалып кетіп едім, мен қайта шықтым. Сау болыңыздар.